Армысыздар, Ербіс телекомпаниясының тікелей эфирінде жаналықтар. Сіздермен Бибінұр Хамитқызы бүгінгі хабарымызда. Маусым аяқталды. Павлодарда жылуды сөндірді. Және қаланың оңтүстік бөлігін ыстық судан ажыратты. Облыс әкімінің бірінші орынбасарын бопсалау ісі бойынша жүріп жатқан сотта бірқатар мәліметтер белгілі болды. Су құдығы істен шықса қайда хабарласуға болады? Біздің тұрақты айдарымызда айтамыз. Экожүйені құтқару жолдары. Биология пәнінің мұғалімі ойлап тапқан әдіс оқушыларды бірден баурап алды. Все любят играть. Поэтому появилась идея создания игры по спасению Аральского моря. Жаңалықтардың демеушісі Ақсу ферроқорытпа зауыты. Әлемдегі ең ірі ферроқорытпа өндіруші және жеткізуші. Мемлекеттік қызметте жүріп, білімді шыңдауға еш кедергі жоқ, әрі жас аралық ешектеліктер де болмады. Бұл үшін мемлекеттік басқару академиясына құжат тапсырып, емтиханда бағыңызды сынауға болады. 1 сәуірден бастап оқуға қабылдау науқаны басталды. Қазақстан Республикасы президентінің жанындағы мемлекеттік басқару академиясына оқуға қабылдау науқаны 26 маусымға дейін жалғасады. Шенеуніктерді даярлауға магистратура бойынша 120 грант, докторантура бойынша 12 грант бөлінген. Басшы бас маман маңызды емес. Оқуға әрқашанда уақыт табылады. Мемлекеттік тапсырыспен оқуға түсу үшін магистрлік білім беру бағдарламалары бойынша мемлекеттік қызметте кемінде 2 жыл, ал докторлық бағдарламалар үшін кемінде 5 жыл еңбек өтілі болуы қажет. Грантқа тапсырушылар мемлекеттік органның жолдамасын ұсынуы қажет. Ақылы негізде оқуға түсетіндер үшін жолдама талап етілмейді. Айту керек, 2023-2024 оқу жылында академияға Павлодар облысынан 9 адам қабылданды. Оның екеуі модульдік оқу қағидаты бойынша негізгі жұмыстан қол үзбей білім алуда. Бұл бизнес және өзге сала өкілдері болуы мүмкін. Сондай-ақ 7 мемлекеттік тапсырыс бойынша білім алып жатқандардың 6-ы мемлекеттік органда басшы лауазымындағы қызметшілер. Дархан Бекешев, Максим Носков, Ербіс телекомпаниясы. Бес миллион теңге алып, тағы 20 сұрады. Бүгін сотта Павлодар облысы әкімінің бірінші орынбасарын бопсалау туралы тергеу нұсқасын жариялады. Естеріңізге сала кетейін, Серік Батыр Гүжінов елордалық әйел оны әшкерелейтін ақпаратты таратам деп, менен қомақты сома талап етті деп полицияға жүгінген еді. Тергеу нұсқасы бойынша әкімнің орынбасарымен елорда тұрғыны 2023 жылдың көктемінде танысқан. Серік Батыр Гүжінов әйелге 50-ден 160 мың теңгеге дейін қаржылай көмек көрсеткен. 40-те ол одан да көп ақша сұрапты. Алайда Батыр Гүжінов беруден бас тартқан. Одан соң әйел бопсалауға көшкен. 27 сентября 2023 года Батыр Гүжінов, реально опасаясь приведения в исполнение поступивших угроз, выраженных распространений сведений, позорящих его и его близких, восприняв их вполне реальными и осуществимыми со стороны Каримовой, через своего знакомого Сидахметова на банковский счет того Каспи, принадлежащий Каримову, перечислил последние денежные средства в размере 4 миллиона 812 тысяч тенге. Кейін әйел жаны талаптар қойып 20 миллион теңге сұраған. Сол кезде Серік Батыр Гүжінов полицияға жүгінуді шешкен. Бүгін сотта тыңдауларда ауыстыруды шешті. Айыпталушы өз қорғаушысына қарсылық білдірді. Но учтите, Каримова, в последующем такого больше не будет. Просто ваше заявление, обращений очень много на замену адвоката. И конкретно вы не объяснили, почему вам не нравится адвокат Ахметова. Но она тоже не хочет с вами. Айта кету керек, айыпталушы Павлодар облысы әкімінің бірінші орынбасары оны зорлағанын айтқан еді. Аталмыш дерек бойынша полицейлер тексеріс жүргізді, алайда расталмады. Айта кету керек, сотта тыңдаулар алқа билердің қатысуымен өтуде. Бибінұр Хамитқызы, Артем Клеван, Дамир Ешанов, Ербіс телекомпаниясы. Облыста заңсыз сақталған қаруды сатып алу акциясы басталды. Әдеттегідей атыс қаруын, оқ-дәрілерді, жарылғыш заттарды тапсырған азаматтарға ақшалай сыйақы белгіленеді деп хабарлайды Ербіс ТВ.кз тілшісі. Ережелер мен талаптар әлеуметтік желі жаңалықтарында. Ақшалай сыйақы қарудың жағдайына, оның қалай жасалғанына, қаншалықты жарамдылығына қарай есептеледі. Дегенмен айта кету керек, баллистикалық тексерістен өту кезінде оның қылмыстық іске қатысы анықталса немесе қолдан жасалған болып шықса, ақшасы берілмейді.
Облыс тұрғыны әйелін жолда өзі босандырып алды. Береговой ауылына барар жолда келіншегінің толға ғыстап 103 диспетчерінің ұсқаулығымен әрекет ету нәтижесінде 3,5 келілік ұлы дүниеге келді. Жедел жәрдем анасы мен баласын бірген перинаталды орталыққа жеткізген. Ең сүйікті ұлы болатыны сөзсіз, әкесі де мықты екен, риза болып отырмын. Қорықпай соны жасай алуының өзі ерлікпен тең ғой. Кейбіреулер дәрігерлердің көзінше де кіре алмайды босандыруға. Дені сау болып, үлкен азамат болып өссін. Электросамокатпен жүретіндер сізге кедергі келтіремен бүгін Ербес телеарнасының оқырмандары осы сауал төңірегінде ойларымен бөлісті. Олар ереже бойынша жаяулар жолымен жүрмеуі керек, алайда бізде қалай болса солай ғой бәрі. Бізде ол көліктермен жүретін жол қарастырылмаған, бірақ жаяулар үшін өте қауіпті. Қасыңнан тоқтамай өте шыққанда зәрең кетеді, қатты жүреді өздері. Елена Чайковская биология пәнінің мұғалімі. Ол түлектермен бірге жаңа ойын ойлап тапты. Онда экология, бизнес, менеджмент, мемлекеттік басқару және тағы басқалары қамтылған. Толығырақ алдағы сюжетте. Раз, два, три, четыре. Мульчирование позволило сэкономить на орошении. Киньте кубик, вам добавят столько воды, сколько вы... Оқушылар ойын барысында ең маңызды және өзекті мәселелерді шешеді. Оларға 250 миллилитр су беріледі. Ойын алаңы текше, аквариум арқылы қатысушылар дүниежүзілік мұхит деңгейін сақтай отырып, өз капиталын көбейту керек. Жанашыл педагог бұл ойынның өзекті болатынын күтпеді. Биология, экология және еліміздің су айдындарын құтқаруды ойынға қалай біріктірсем деген ой келді. Біздің еліміздегі жаһандық мәселе Арал теңізіне қатысты. Мәселеге біз сабақ барысында тоқталамыз. Оқушылар ойнағанды ұнатады. Сондықтан Арал теңізін құтқару ойынын құру туралы ой келді. Оның негізіне монополия ойыны алынды. Елена Леонидовна өз жобасын патенттеді. Облыста бірінші орынды иеленді. Енді бұл жобаны ауқымды қыла алады. Мұнда 8 мектеп қатысып, Павлодардың 14 мектебі өтінім берді. Павлодарлық оқушылар жаңа ойынға қызығушылық білдірді. Мұнда әр алан нақты жағдайды белгілейді. Мәселен, су тасқын аймағы. Осы арқылы балалар әрдайым ізденісте болып, логикалық ойлау қабілеттерін шыңдайды. Правила очень просты. Ойын ережесі өте қарапайым, монополияға ұқсайды. Мұнда әр қадам сайын тез жүре бастайды. Алғашқы минуттан бастап қызығушылық жоғары. Мұнда ақша орнына бір қасық су. Қатысушылар банкротқа ұшырауы суды толық қалдыруы мүмкін. Павлодарда оқушылар үзіліс кезінде жаңа ойынмен толық танысуды жалғастыруда. Жанашыл педагог алдағы уақытта республикалық турнирді өткізуді жоспарлап отыр. Альфия Омарова, Дамир Ишанов, Ербис телекомпаниясы. Павлодарда жылу маусымы аяқталды. Сәйкесінше ыстық суды өшіру шаралары да басталды. Ол туралы шағын үзілістен кейін қазір жарнама. Астана Вижн – Қазақстандағы офтальмология көшбасшысы. Неліктен? Себебі ол емдеудің ең озық және инновациялық әдістерін қолданады. Клиникалардың кейін желісіне және хирургияның маңызды көлеміне ие. Жоғары білікті офтальмологтар көз туралы бәрін біледі. Ересектер мен балаларға диагностика, катаракта мен глаукоманы хирургиялық емдеу, ең жақсы жабдықта көруді лазерлік түзету, амбулаториялық хирургия және тағы басқалары. Астана Вижн клиникаларында медициналық қызметтерді міндет әлеуметтік медициналық сақтандыру арқылы алуға болады. Астана Вижн – мамандарға деген сенімге негізделген пациенттер таңдауы. Экспресс автосервисі биіктігі шамамен 4 метрлік. Ресейлік, корейлік, қытайлық, европалық және жапондық өндірушілер, жолаушылар, коммерциялық көліктерге жөндеу және техникалық қызмет көрсету қызметтерін ұсынады. Шанақты бояу, дәнекерлеу жұмыстары, компьютерлік диагностика, жүріс бөлігін, қозғалтқыштарды қысқа мерзімде жөндеу, жылытқыштарды жууды орындайды. Дөңгелектердің геометриясын тексеру, дөңгелектерді орнату мен теңестіру. Автосервис өзге ұйымдарды келісімшарт негізінде жұмыс жасауға шақырады. Мекен жайы: кіші айналма жолы 4/5. Байланыс телефоны: 8771-425-7002, 8771-475-7002. Жаз жақындаған сайын әркім демалысын жоспарлаумен әлек. Отандастарымыз қай жаққа саяхаттап барады. Бизнес жаңалықтарында статистика мен Дархан Бекіш бөліседі. Әріптес, осы қазақстандықтардың басым бөлігі қай елде демалады?
Өкінішке орай шетелге барушы отандастарымыздың саны басым. Армысыздар, Energyprom KZ мәліметі бойынша, бұлтыр шетелге 1,5 миллион адам барған. Бұл ішкі туризм көрсеткішінен 1 миллионға көбірек. Елде демалғандар саны өткен жылы 9,6 миллион адамды құрады. Алайда ресми отандық курорттық аймақтарға барғандардың саны 412,600 адамды құрады. Әрине, көшбасшылар қатарында Алматы, Астана және Атырау өңірлері. Биыл елде туризмді дамытуға 1,6 миллиард теңге бөлініп отыр екен. 92% әкімшілік шығынға бағытталған болса, нақты туризм саласын ынталандыруға 238,1 миллион теңгесі жұмсалмақ. Бұның ішінде балалардың ұшақпен жүру Kids Go Free бағдарламасына қарастырылған. Балдарлық сән қойлар үшін керемет жаңалық City Center сауда орталығындағы Glassman бутегінде жаңа түсім зығырдан жасалған пиджак пен шалбар сәнді ғана емес жаздың ыстығында өте ыңғайлы киім үлгісі. Бөлекте комплект арқылы алу мүмкіндігі ескерілген. Мекенжай академик Сатпаев 132-ші қабат. Дүкен таңғы 10-нан түнгі 8-ге дейін істейді. Үздік сән үлгісін таңда. Style by Glassman. Ральф Рингер салонында жазға арналған әйелдер мен ер адамдарға арналған аяқ киімдердің жаңа түсімі еуропалық өндіруші жоғары технологиялық табанға ерекше мән беріп, жайлылықты қамтамасыз етеді. Әсіресе жаяу жүретіндерге таптырмас сапа. Ральф Рингер салондары Тұлпар сауда үйінде орналасқан 221-ші бутик, Артур 2-де 356-ші бутик және ескі сумдағы 22-ші бутикте орналасқан. Сонымен қатар Ақсу қаласындағы Агидель сауда үйіндегі 22-ші бутик бар. Жақын адамдарыңызға деген жылы сезімдеріңізді гүлдер арқылы жеткізуден ұялмаңыздар. Комплимент салоны кез келген қаражатқа сай гүлдер жиынтығын дайындап береді. Қызметкерлердің кеңес арқасында сіз дұрыс таңдау жасайсыздар. Бағалардың қол жетімділігі де сіздерді қуантады. Тосынсыз жасауды кейінге қалдырмай хабарласыңыздар. Комплимент салоны таңғы 9-дан кешкі 9-ға дейін істейді. Мекенжайы Торайғыров 109. Жеткізу қызметі таңғы 7-ден түнгі 1-ге дейін қол жетімді. Ал соңында валюта бағамына көз жүгіртсек, Павлодардағы айырбастау пункттерінде доллар 448 теңге, евро 478 теңге, ал рубль 4 теңге 80 тиыннан сатылуда. Бүгінге осы, сөз кезегі өзіңізде әріптес. Дархан рахмет. Бүгіннен бастап Павлодар қаласында жылыту маусымы аяқталып, гидравликалық сынақтар басталды. Аталмыш шара желілердің төзімділігін тексеруге бағытталған. Бұл туралы энергетика және тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы басқармасында мәлімдеді. Бүгінде жылу желілерінің тозу көрсеткіші 92,1% құрады. Шенеуніктер биылғы жылыту маусымы штаттық режимде өтті деп есеп берді. Облыс бойынша орташа ауа температурасы плюс 10 градустан жоғары болуына байланысты. Қала әкімдігі сәйкесінше қаулыға қол қойды. Осыған байланысты адамдар өз қойларымен бөлісті. Конечно, ерте, потому что первый 9 майда былтыр қар жауды. Правильно? Вот. Всех мы бәріміз кәріксіміз. Суық. Қазір, вот, например, весе отопление нетсе, біз немене қыламыз. Бәрі дорогое, бәрі матает, пенсия маленькая у нас, правильно? Біздің үй ыстық болды, сонда біз ойладық, 15-інде сөндірсе дұрыс болушы еді, біз батареяларымызды өзіміз сөндіріп тастадық. А мысалы төлеуге жылу өте қымбат, коммуналдық қызметтердің арасында жылу өте ең қымбаты сол ғой. Вообще-то рановато, но кто знает еще погода какой будет. Вообще-то обдекей был день холодный, а может быть еще 40 дней зима будет. Жылыту маусымы аяқтала салысымен облысымыздың үш қаласында жылу желілерінің температуралық және гидравликалық сынақтары басталады. Облыс орталығында бұл шара бүгін қолға алынса. Екібастұзда сәуірдің 25-нен, ал Ақсуда мамырдың 13-нен басталады. Шенеуніктер өткен жылу маусымына дайындық жұмыстары қалай жүргізілгені туралы айтты. Жылыту маусымына дайындық аясында жөндеу жұмыстарының үлкен көлемі жүргізілді. Атап айтқанда жөнделді энергия көздерінде 41-лік негізгі жабдық, 2087 электрмен жабдықтау жүйелері, 73,1 километр жылумен жабдықтау жүйелері. Барлық 337 дербес қазандық, 542 білім беру нысаны, 317 денсаулық сақтау нысаны, 305 мәдениет нысаны және 2231 көп қабатты үйлер
дайындауды. Жылыту маусымы басталғалы Павлодар қаласындағы желілерде 284 ақау анықталды. Ағымдағы жылы алпауыт 3.7 шақырым коммуникацияны жаңартуды көздейді. Айта кетсек, бүгінгі күні жылу желілерінің тозу көрсеткіші 92.1% құрайды. Айтмұхамбет Айғожа, Максим Носков, Ербес телекомпаниясы. Жанаул кентіндегі апаттық баған жергілікті тұрғындарды мазалауда. Олардың айтуынша, электр тарату желілері бағандарының негізі опырылуда. Сымдар тым төмен тұр. Бұл мәселеге 2 жыл болыпты. Көрермендер шағымын телефон камерасына жазып алып, біздің мобильді қосымшаға жіберді. Жанаул район Речпорта, он акимат, вот, столб уже второй год. Линия электропередачи свисает довольно низко, поэтому примите меры. Вот здесь, вот видите, это кольцевая, конечная, так скажем, автобусных маршрутов. Вот смотрите, вот этот столб, вот внизу сломанный, и поэтому линия довольно низко. Вот смотрите, освещение только один прожектор горит на хоккейном корте. Вот тот, который горел, сейчас тоже мигает, не работает. Вот. А те, которые я уже говорил, уже третий год до сих пор, вот темно. Вот видите, в каком состоянии поле? Сейчас вроде чисто, но освещения нету. Ноль. А здесь столько дворов, со всех дворов приходит к нам. Это Сатпаева 243, Горького 27, 29, 31, Сатпаева 245. Все сюда приходят в футбол играть. Мира 56, вырезка деревьев. Посрезали свежие нормальные деревья. Оставили сухостой. Посмотрите, вот. Вот, сухие эти поставляли, порезали на чурочки, сухостой оставили, а живые деревья посвязали. Мира 56 сзади дома. И стоит 142 во дворе. Вот, щебенку насыпали. И что теперь? Когда чего все сделается? А там вообще, где красный флажок, и конь не валялся. Вообще запросто кто-нибудь провалится. Или ребенок, или старик какой-нибудь. Примите меры. Кто-то за это должен отвечать. Жеке секторда орналасқан су құдығы жұмыс істемесе қайда хабарласуға жет. Дәстүрлі айдарымыз аясында бұл тақырыпқа түсініктеме беруге тырысамыз. Шығарылымды коммуналдық ақпар жалғастырады. Коммуналдық ақпар айдарының демеушісі Барнаул қаласының РЖД медицина клиникасы. Павлодарда су құдықтары көбінесе жеке сектор үйлері орналасқан жерлерде бар. Адамдар жыл мезгіліне қарамастан аталмыш құрылғыдан тіршілік нәрін алады. Құдықтардың көбісі су алпауытының теңгеріміне жатады. Ол істен шыққан жағдайда 645-68 диспетчерлік орталығына хабарласу қажет. Мамандар өтінішті қабылдап, оқиға орнына апатты бригаданы жібереді. Жарық құралдарының ағымдағы жөндеуіне байланысты академик Марғұлан 115-118, Исиналиев 15, Мәшқұр Жүсіп 286 және Ломов 34-36 мекен жайындағы үйлер уақытша жарықсыз қалады. Жөндеу жұмыстары таңғы 9-дан 17:00-ге дейін өтеді. Коммуналдық ақпар айдарының демеушісі Барнаул қаласының РЖД медицина клиникасы. РЖД медицина клиникасында ешқандай отасы және химиотерапиясыз қуығасты безінің обырынан арылыңыз. Хайфу заманауи әдісінің нәтижесі жоғары. Ағза үшін қауіпсіз және оңалту кезеңі әлдеқайда тез өтеді. Емшараны жайлы бір орындық палатада алуға болады. Қазақстан тұрғындары үшін онлайн кеңес алу мүмкіндігі бар. 7-38-52-56-01-46 телефонына хабарласыңыздар, немесе дәрігердің WhatsApp-ына жазу үшін QR-кодты сканерлеңіз.
Павлодарда белсенді ұзақ өмір сүру орталығына келушілер денсаулық күнін атап өтті. Бағдарлама түрлі жарысқа толы болды. Зейнеткерлер уақытын көңілді өткізіп, өлен оқып ән айтты. Альфия Омарова жалғастырады. Денсаулық күнінде белсенді ұзақ өмір сүру орталығына келушілер сап дізеді. Әр клубқа қатысушылардан команда құрылды. Орталықта әр зейнеткер өзіне ермек тапқан. Мәселен, Зайда Сағындықова 2 жылдан бері бірнеше ермеге тұрақты қатысып келеді. Мен 4-5 клубқа барамын. Оның ішінде войлық, ЛФК деген, кулинария, нутрициология және қазақ қолөнер деген клубта биыл ашылды. Мен мысалы міне Кавиланас ЛФК-дан Кавиланас тобынанмын. Ол денсаулықты түзейтін, денсаулығымызға өте пайдасы зор клуб деп ойлаймын. Белсенді ұзақ өмір сүру орталығына 900-ге жуық адам барады. Олар спортпен, шығармашылықпен айналысады. Келушілердің сүйікті ісімен айналысуына ештеме кедергі емес. В программе будет сейчас приветственный адрес. Денсаулық күні бағдарламасында көркем сөз оқып, ән айтып, әр клуб өзін өзі таныстырады. Кейін көңілді старт ойындары өтеді. Денсаулық күнінің қорытындысы бойынша ең белсенді келушілер анықталды. Оларға дипломдар табысталды. Альфия Омарова, Александр Колесников, Ирбис телекомпаниясы. Екібастұз қаласының палуан арулары Испаниядан 3 медальмен оралды. София Змазнева 2 дүркін чемпион атанса, Камила Апекова күмісті місе тұтты. Басқа да ақпараттар спорт жаңалықтарында сәлден кейін жалғастырамыз. Балауса Джеверли Қазақстан бренді. Өз бейнеңізді қолдан жасалған бірегей зергерлік бұйымдармен толықтырыңыз. Барлығына арналған ұлттық нақыштағы ерекше сырға мен жүзік, нәзік алқа, сәнді білезіктер. Балауса брендімен өзіңізге ерекше бейне жасаңыз. Базар саудайы Естай көшесі 81 2-ші қабат 305 бутигі. Сондай-ақ Ақсу қаласындағы Ақсу молда. Ленин көшесі 24 бөлшек 1. Әлем чемпионатына дайындық аясында хоккейден Қазақстан жасөспірімдер құрамасы Норвегия жастарымен кездесті. Алғашқы 20 минутта жерлестеріміз 2 шайба соққан. Кәрім Қажыбеков пен Асанәлі Саркенов гол авторлары. Екінші кезеңде қос ұжымда қақпадан саңылау тапқан. Соңында қарсылас есепті теңестірді. Овертаймда жеңімпаз анықталмады. Сәйкесінде буллиттер сериясында Кәрім Қажыбеков Қазақстанға жеңіс сыйлады. Бұл уақытта Қазақстанда QG Лига жасөспірімдердің футбол турнирі басталды. Біздің павлодарлық Ақсу орталығының 2 командасы жеңіске жетті. Ақсу 2007 өз алаңында қызылордалықтарды қарсыласты 2-1 есебімен жеңді. Өткен жылы көпшілікті ауқымымен таңғалдырып жасөспірім футболшыларды жігерлендірген турнир QG Лига биыл 2 жас аралықта өтуде. 32 команда үздік атануға тырысады. 18 аймақтың кіл мықтылары тартысты бәйгені бастап кетті. Біздің Ақсу 2007 командасы алғашқы матчты Павлодарда Қайсарға қарсы өткізді. Мықты комбинациялар голдарға келіп, жас дарынымыз Стеблюков дубль тіркеп командаластарын алға жетелейді. Алайда екінші таймда қызылордалықтар бір доп соғып, интрига соңына дейін сақталады. Бірақ павлодарлықтар жені ұстай біледі. Қортында 2-1. Реализация моментов. Жігіттерге гол соғу үшін орындаушылық қасиет шеберлік жетіспеді. Қауіпті сәттеріміз көп еді. Үлкен есеппен жеңіске жетуге болар еді. Қарсыластың қақпашысы мен қорғанысы сапалы бәсеке көрсете білді. Айту керек, QG Лига турнирі биыл U16 және U17 командалар арасында өтуде. Біздің 2 командамызда жеңіске қол жеткізіп, жүлде үшін алғашқы қадамдарын жасады. Павлодарда облыстық футбол дамуына зор үлес қосқан Владимир Чеботаревты еске алуға арналған балалар турнирі жалғасуда. Дәстүрлі додаға мектеп құрамаларының жас өспірімдері қатысады. Осы күні топтық кезен аяқталды. Мектеп оқушылар арасындағы дода тартысты өтіп жатыр. Пенальти серияларының өзі драматургияға толы. Жеңімпаз соңғы минутта анықталып, үздіктер келесі кезеңге жолдама алады. Плей-оффта жеңілгендер жарысты аяқтайды. Сондықтан әрбір ойында шайқас дейді балалар. Турнирге күшті дайындалдық. 2 қорғаушы, 1 жартылай қорғаушы және 2 шабуылшы схемасын қолдандық. Мінез бен тактика арқасында жеңіске жетеміз.
Өткен жылғы чемпиондар Шөкен атындағы 9-шы гимназия биыл да фавориттер қатарында. Олар топтан еш қиындықсыз шықты, сонымен қатар 2-ші мектеп өрендері де биыл жүлдеге ілігуге асық. Балалар плей-оффқа шығып бәсекелесіп жатыр. Сонымен қатар сарапшылар нөмірі 42-ші мектеп алысқа барады деп болжамдарын жеткізді. Павлодарда волейболдан әуесқой командалар арасындағы облыс чемпионаты аяқталды. Биыл додаға аудан, қала мен әлеуетті құрылым өкілдері атынан рекордты ұжым саны қатысты. Нәтижесінде ұлттық қауіпсіздік комитеті құрамасы жеңімпаз атанды. Павлодар облысында кәсіби волейбол ғана емес, әуесқойлар деңгейінде де жоғары нәтижелер бар. Биыл дәстүрлі облыстық чемпионатқа ауыл, аудан мен қалалар құрамалары тіркелді. Өткен жылғы жеңімпаздар ұлттық қауіпсіздік комитетіне барлық командалар ерекше дайындалып, үздіктерді артта қалдыруға асық болды. Мықтылар ішінен суырылып шыққан үздік екі команда Аққулы ауданы мен ұлттық қауіпсіздік комитеті құрамасы жоғары деңгейде өткен чемпионаттың ақтық ойыны да интригаға толы болды. Ешкім осалдық танытпады. Кезеңдегі шешуші сәттерде уақыт тоқтап қалғандай болды. Жеңісті сезген фавориттер барын салып, жүлдені жұлып алады. Барлық командалар өте жақсы дайындалған, барлығы өте жоғары деңгейде. Қарсыластар өте жақсы жоғары деңгейде өнер көрсетті, барлық спортшыларға алғыс. Енді екінші рет облыс чемпионы атағын еленіп отырмыз. Біріншіден жанкүйерлерге рахмет айтқым келеді, екіншіден командаларға, барлық әріптестеріме алғыс білдіргім бе. Оның ішінде Нұрғат Нұрбапаұлы Манжуовқа да ерекше алғысымызды білдіреміз. Бізде қайтадан осы чемпиондық атақты қолдау қорғап қалу біздің мақсатымызда болды. Біз оны қорғап алдық деп ойлаймыз. Осылайша әлеуетті құрылым өкілдері аққулық волейболшыларды басып озып, екінші мәрте чемпион атанды. Өткен жылы аталмыш команда ұлттық қауіпсіздік комитеті департаменттер арасындағы республикалық жарыста да үздік атанған еді. Жігіттер намысты қолдан жібермеді. Ал үшінші жүлделі орынға павлодарлық ұлан командасы қол жеткізді. Жігіттер Павлодар ауданы ұжымын артта қалдырған еді. Тұғырдың биігінен көрінген үш команданың барлығына жүлделі медальдермен қатар ақшалай сертификат табысталды. Баскетболдан облыс чемпионаты жалғасуда. Бүгінде ересектер тобындағы жеңімпаздар анықталды. U17 жас саралығы аталмыш додаға тыңғылықты дайындалған. Биыл жарысқа Успен, Май, Шарбақты аудандар және Ақсу қаласының спортшылары қатысты. Қалған 5 ұжым павлодарлық баскетбол мектептерінен. Бұл ересек жас тобы, көбісі өз аудандарының үздіктері. Жігіттердің көбісі колледжде оқып жүр, әрбіреуі өздерінің білім ордалары үшін ойнайды. Сол себепті аудан командалардың саны аз. Қатысушылардың басым бөлігі кіші топта өнер көрсетті. Ауданнан келгендер қалалықтарға бәсекелестік таныта білді. Ақсу биыл тәжірибе жинауға келгендей. Бұл жарыстан кейін 15 жасар спортшылар жарыс жолын бастайды. Ересектер тобында павлодарлықтар чемпион атанды. Олар финалда Волна клубын ұтқан. Қола медаль үшін Ақсу және спорт мектебінің екінші ұжымы таласты. Металлург олардан мықтырақ болып шықты. Павлодарда өткен жылы ашылуы тиіс болған шаңғы базасының жаңартылған әкімшілік ғимараты биыл жазда іске қосылады. Салтанатты ашу рәсімі бірнеше рет ауысқан нысан жайлы спорт шенеуніктері түсініктеме берді. Зеленая роща шаңғы базасындағы күрделі жөндеу не қыста, не күзге дейін дайын болмай шықты. Былтыр аймақ басшысы Асайын Байханов бұл туралы айтып, қала әкімдігінің жұмысын сынға алған еді. Кезінде ауқымды жарыстар ұйымдастырылған. Еліміздегі үздік шаңғы және роллер трассаларының бірі әбден тозығы жетіп, әлі жаңартылып жатыр. Айту керек, ауқымды жобаға қаражат өткен жылдың басында бекітіліп берілген еді. Басында конкурстық тығырық болса, енді мердігер нысанды мерзімге сай аяқтап үлгермей жатыр екен. Планировалось у нас в марте месяце. Наурызда ашамыз деп жоспарладық, бірақ кейінге ауыстырылып, енді шілде айында деп отырмыз. Тапсырыс беруші қалалық әкімдік. Жоба барлығы дайын болғанымен мердігер үлгере алмай, шілде айында әкімшілік ғимаратты іске қосады. Айту керек, шаңғы роллерлік трассадағы жөндеу соңғы рет 10 жыл бұрын жасалған еді. Сонымен қатар киім ауыстыру мен жуынатын бөлме бойынша қиындық көріп жүрген спортшылар үшін жаттығу залы да бой көтермек. Ал спорт әлемдегі жаңалықтар осындай болды. Алайда біз сіздермен қоштаспаймыз. Қазір арнайы ақпараттық бөлім жаңалықтарын назарға ұсынамыз. Арнамыздан ауыспаңыздар.
күннің басты оқиғалары осындай болды. Сіздер үшін студияда жұмыс істеген Бибінұр Хамитқызы, жақсы күндерде жолыққанша.